Армыстар ардақты ағайын ипотекалық дәрігер атты каналыма қош келдіңіздер есім мұрстен болады бүгінгі тақырыпта сіздерге белгілі бір банктен рәсім дегенде банк қызметкерлері нені жасырады қандай құпияларды сіздерге айта алмайды соның сырын ашып беретін боламын дәл менің ютуб каналымда ипотека рәсім дегенде қандай қателіктерге жол бермеу керек атты видео бар міндетті түрде соны көріңіздер себебі бүгінгі тақырып соның жалғасы жалпы елімізде көптеген азаматтар несие рәсімдегенде оның қарыз шартына көңіл бөлмейді процентный ставкасына белгілі бір көңіл аудармай қарызды дорбалап жатады білмеймін ол енді салғырттық па жоқ әлде қаржылық сауаттылықтың жоқтығы ма қарызды арқалап жатады бармақ басты көз қыстыға салып лишь бы маған ана банк одобрение берсе болды мен ана қарызды алам дейді алып алады ертесі қиындыққа душар болады белгілі бір себептермен қарызды қайтара алмайды сосын келеңсіз жағдайларға ұшырап жатады дәл сондай келеңсіз жағдай сіздің басыңызда болмасын десеңіз мына видеоны соңына дейін көріңіздер каналға міндетті түрде тіркелуді ұмытпаңыздар достарыңызға таратыңыздар тақырыпты бастайын құрметті достар банкке барғанда өздеріңіз мынандай бір банковский терминдерді естіген боласыздар базовая ставка номинальная ставка эффективная ставка немесе жарнамалардан да көрген боларсыздар біздің қазақстан республикасында ұлттық банк бар яғни қазір сіздерге осы терминдерді қазақша қарапайым тілмен түсіндіріп айырмашылықтарын ә, айтатын боламын яғни сол ұлттық банк екінші деңгейлі банктер қарыз сұрағанда базовая ставкасын бекітеді яғни қарыз беруші ретінде екінші деңгейлі банкке 2022 жылы февральдан бастап базовая ставканың процентный ставкасы 13 үште бес пайыз осы пайызбен банктен қарыз алады банктер ұлттық банктен яғни оны базовая ставка дейді номинальная ставка жаңағы қазақстан республикасының банк және банк қызметтері заңына сәйкес кез келген екінші деңгейлі банк өзінің продуктысын жарнамалай алады яғни yani, номиналды ставка сіздердің көздеріңізге жағымды көріну үшін құлақтарыңызға жағымды естілу үшін бізде процентный ставка 14 төрт пайыз бізде процентный ставка 15 бес пайыз деп осындай номиналды ставкаларды жарнамаларға салады яғни yani, сіз банкке қарыз алуға келгенде құдды ипотека болсын құдды ол жаңағы товарный кредит болсын автонесие болсын ақшалай кредит болсын сізге банк менеджері бүйтеді бізде процентный ставка от до дейді көрдіңіздер да көп азамат осы жерден қателесіп жатады неліктен қазір тыңдаңыздар сіздер несие рәсімдей жатқан кезде жаңағы банктың қарыз шартын қолыңызға алған кезде сіздің процентный ставкасы оппа 30 болып шыға келеді немесе одан да көп негізі заң бойынша процентный ставканы елу алты дейін көтеруге құқықтары бар екен көбінесе ол елу алты дейін кімдер көтереді микроқаржы ұйымдары сондықтан банкке келген кезде қандай да бір несие алатын кезде ана менеджерге айтасыз эй көкем ау дейсіз көкем ау маған ана номинальныйның керегі жоқ құрсын маған ана эффективнайды айтшы болатын жерін айтшы дейсің ғой қарыз алып жатқан кезде болатын жерін айт дейсің вот сол эффективный ставка ал ол эффективный ставкаға неге кіреді неге ол номиналды он жеті болып тұрды да отыз болып кетті соны қазір түсіндірейін сіздерге қараңыздар ол жерге 5 пайыз комиссия за организация кіреді яғни сізге қарызды ұйымдастырғаны үшін банктің пайдасы ол ары сізге айтады 5 пайыз комиссия за выдачу сізге қарыз бергендер үшін оказывается комиссия алады екен олар көрдіңіздер ма сіз еще олардан қарыз аласыз олар сізге қарыз алған үшін үште комиссия қосады одан кейін үш пайыз страховка дейді примерно жазып жатырмын мен бұл жерде әр банктікі әртүрлі міне сөйтіп ең соңында сіздің қарызыңыз үлкен процентный ставкаға айналады міне осыны білу керек эффективная годовая ставка қалай деп сұрайсыздар графикті шығарып бер дейсіз ай сайынғы төлем переплатасына қарайсыз қарыз алатын кезде шамаңыз жете ма жетпей ма анықтап алып барып несие рәсімдеңіз ары кеттік құрметті достар сақтандыру бойынша яғни страховка бойынша қандай нәрселерді айтылмайды жалпы менің өзім көзқарасым мынау сақтандыруға кететін ақша ауаға ұшып атқан ақша деп білемін сақтандыру сіз үшін емес ол банк пен страховый компанияны байыту үшін ойластырылған дүние сақтандыруды сізге сатқан үшін банк менеджері бонус алады яғни ол кісіде интерес бар сізге сақтандыруды полисті беруге ол үшін страховкадан бонус алады ары қаратай бұрын енді қорқытатын сіз ана кредитіңізді сақтандырмасаңыз сізге несие одобрение бермейді деп ол олай емес құрметті достар қазір енді олай қорқытпайтын шығар білмеймін бұрын сөйтетін ол олай емес сіздің несие тарихыңыз жақсы болса айлығыңыз жақсы болса міндетті түрде одобрение аласыз одан қорықпаңыз яғни банкта таңдағанда асықпаңыз одан кейін сақтандыру іске қай кезде қосылады яғни yani, страховая случай деп атады ғой не үшін сақтандырады ол қай кезде іске қосады сіз жұмыстан айырылып қалсаңыз ба жоқ зарплатаңыз азайып қалса ол страховка төлей ма жоқ ол қандай жағдайда төленеді қараңыздар өмірден өткен кезде құдай сақтасын қайтыс болсаңыз страховая компания сіздің қарызыңызды түгел жауап береді сол жағынан ғана сонымен қатар жұмыс істеп жүріп белгілі бір жағдайлармен травмаласты да жұмысқа жарамсыз болып қалсаңыз бірінші немесе екінші топ мүгедегі болып қалсаңыз ғана страховая случая іске қосылады басқа жағдайда жұмыс жасамайды ол яғни менің айтпағым ә, сіз енді несие алып жатқан кезде ертең мен өлемн деп несие алмайсыз ғой енді сақтықта қорлық жоқ әрине ол да бар бірақ сіз бірінші екінші топ мүгедегі болып қалмайсыз ғой көрдіңіз ба сондықтан міне осы жағдайды сізге көбінесе айта бермейді ары қаратай кеттік құрметті достар несие картасы бойынша жалпы банкке барғанда несие картасын ашқызбауға тырысыңыз көбінесе сіз жаңағы зарплатный карта ашқан кезде несие рәсімдеп жатқанда ақшалай автонесие рәсімдеп жатқанда сізге қосымша олар өздерінің несие картасын ашып жібереді оның қажеті жоқ ол каспи ред болсын пайда болсын май кард болсын наматклаб болсын тағы басқа несие карталар түрлері толып жатыр оны ашудың қажеті жоқ неге кейін несе картасын ашқан ішінде банк қызметкері бонус алады оларда сондай жоспар план бар бір адамға яғни бір айда бірнеше депозит немесе бірнеше осындай несие картасын ашу керек деген сол үшін ол сізге оны бергісі келіп ашқысы келіп тұрады яғни yani, одан бас тартсаңыз сіздің құқығыңыз бар бас тартуға алмауға құқыңыз бар енді қараңыздар оның қандай ә, не ағы, минусы бар Несе карта сізде бар сіз оны білмейсіз оның ішіндегі лимитті сіз қандай лимитпен берілгенін де білмейсіз оны вообще қолданып жатқан жоқсыз отбасы банкіне келіп ипотека рәсімдеймін дедіңіз менеджер сізді жаңағы ша... арт... ша... жа... шартты ашты да сіздің кредиттің тарихыңызды көрді сол жерде жазылып тұрады оппана мына кісіде каспи рет бар екен яғни yani, оның лимиті жүз мың теңге яғни yani, жүз мың теңгенің он пайызы сізге шығын болып есептеледі сіздің көзіңіз мынандай менде жоқ несие мен каспиден алмағанмын дейсіз бірақ сізге несие картасын касpi рет ашып қойған сіз оны оның ақшаны қолданбасаңыз да соның он пайызы шығын болады ол мүмкін елу мың теңгеге лимит берді соның он пайызы яғни бес мың теңге шығын болып есептелінеді көрдіңіздер да несие карталарыңыз болса міндетті түрде жауып жалпы мен сіздерге айтамын жылына кем дегенде бір рет несие тарихыңызды алып тексеріп отырыңыз иә енді ары қаратай кеттік құрметті достар тиімді несені қалай рәсімдеу керек ең бірінші әрине зарплатный карточкаңыз қай банк банкте болса сол банкке барған дұрыс народныйдын алап жатсыз народныйға барыңыз сбербанктен зарплата алып жатырсыз ба, сол банкке барыңыз неліктен өйткені ондай банк лояльный сізге қарайды мына комиссия за организацию алып мүмкін комиссия за выдача алып мүмкін сөйтіп тиімді несие рәсімдей аласыз одан кейін рекомендация ұсыныс жақындарыңыз таныстарыңыз туыстарыңыз ә, ана банктің проценті аз екен мына банктің проценті аз екен деген сияқты сондай көптеген ә, жаңағы жақсы пікірлері бар банкке барып несие рәсімдеңіз ары қаратай лояльность яғни кезінде қай банктен сіз несие алдыңыз авто несие болсын ипотека болсын сол банкке барсаңыз олар сізге лояльный клиент ретінде қарап мына ә, эффективный ставканы азайтуы да мүмкін міне тиімді ипотеканы немесе несиені осылай рәсімдейсіз енді қараңыздар сіз жаңа банкке келдіңіз эффективнось ставкаңыз масқара үлкейіп кетті сізге одобрение берді бірақ сіз сол одобрениеден бас тарта аласыз егер көңіліңізден шықпаса яғни несие беруден бас тартуға болады қарызды алмаудан бірақ сіз одобрение берді сізге банк договор банковского займа деген бар яғни қарыз шартын оқыдыңыз графикті сұратып аласыз көңіліңізден шықпаса сіз айтасыз айналайын кешіріңіз тым қымбат мен мынадан бас тарта аламын сізге менеджер банк қорқытуы мүмкін бітті ойбай сіз черныйға кіргіземіз сізге одобрение келді ғой деп олай емес құрметті достар сіз мына банковский договор банковский займаға қол қоймасаңыз первый тоо кредитный бюроға сіздің несиеңіздің жайында ешқандай ақпарат бармайды яғни сіз несиені рәсімдемейсіз сөйтіп одан бас тарта аласыз жалпы айтайын дегенім бір өлеңде бар ғой қарға балапанына өсиет айтқандай мына несие немесе ипотека алып жатқан де бір шоқып екі қарау керек бұл сіздерге оңай нәрсе емес бүгінгі тақырып осы құрметті ағайын қолданыңыздар ұнаса лайктарыңызды аямаңыздар достарыңызбен бөлісіңіздер келесі видеода кездескенше сау саламат болыңыздар